Salim do'stlar, bizning kanalimizga xush kelibsizlar. Bugun men pankek isteyaptim. So pankekni istemib bo'lsin deyaptim. Men pankek isteb, video ishlayın deyaptim. Quramına yumurta qo'shilmaydigan pankek isteyin deb yuribman. O үшін mаған mынандай заттар керек, ko'rsatdim. O үшін mаған осындай заттар керек. Табақ, қасық, вилка, қасық, кішкентай қасық, қамыр қопсытқыш, қант, сүт, май, тұз, осындай заттар керек болады. Сосын осындай атын ұмытқаным, осындай пісіретін. Енді осымен мен жұмыртқасыз панкек істейтін боламын. Әрине мен істейін. Мен бірінші бір кесе сүт қосуым керек. Некий молоко дейтін сүт. Мне осынша сүт болады. Енді бұған қант қосамыз. Некий. Осындай зат істеп көріңіздер, жұмыртқасыз панкек. Екі қасық қант қосамыз. Қазір бұны араластырамыз. И потом бізге ұн керек, қазір ұнды алайын. Енді бізге тұз керек екен. Не тұз? Не осындай тұз болады. Енді бұны саламыз. Енді бұны осындай вилкамен араластыратын боламыз. Өстіп жақсылап араластырамыз. Мінекей осындай болады. Енді қазір май қосатын боламыз. Май. Мінекей осы май. Енді осы стаканға бір кішкентай май қосам. Осындай май болады. Енді майдың өзінде бүйтіп араластырып аламыз. Қазына кішкене көп болып кеткен секілді қазаны кішкене құйып алайық. Осындай май болады. Енді бұны құямыз. Араластырамыз. Sarılау болып шығады. Мінекей дайын болды. Енді қазір мен нанды пісіріп алатын боламын. Достар, енді біз ұнды салатын боламыз. Сүтін. Кішкене сүт аз болып қалған секілді. Кішкене қайтадан құямыз. Енді нормальный болды. Енді бізге ұн, не сондай ұн? Нені бір қасық? Ойбай, екі қасық. 3 қасық. Төртінші қасықты кішкентай қылып саламыз. 4 қасық қоямыз. Енді бұны жақсылап, жоқ, енді қамыр қопсытқышты кішкене құямыз. Не сондай.
Енді бұны жақсылап араластырамыз. Атия істеп жатыр. Уже міне істеп қойдық. Бұны тек қана өзіміз істедік. Мияқта Адия алып жатыр. Күшті болып шығып жатыр ғой, достар. Достар, мен қолдап кетіңіздер. Өзім пісірдім. Мынау кішкене 5 күн ба, 3 күн ба. Өзім Достар. пісіріп жатырмын. Ойбай, мен деген іштен келемін дегенше. Уқти. Мен Адикошқа әлі кішкентайсың сен бұлай пісіруге. Әлі ерте келесі жылдар пісіресің деп жүрсем, мен қызым пісіре алады екен ғой. Дұрыстап тұрмын. Сен әдемілеп тұрсың ба? Көмекшісің ба? Сен де көмекшісің ба? Молодец, жарайсыңдар. Байқаңдар бірақ. Оттың астына көп жақындай бермең, әлі ерте сендерге. Асты жай ғой. Мана келіспей жатыр деп жынданып жүредің ғой. Кейін әдемі шықты ма? Енді мына жерді кім жинайды? Өздерің жинайсыңдар. Білмеймін деп қояды ғой. Вау, достарынан қараңдар. Күшті әдем болып пісіпті. Молодец, жарайсың балам. Мен айттым ғой, осыған сайып. Болды ма, бітті ма? Міне мына ішінде әлі бар. Әлі кішкене бар ма? Қане көрейік дәмін. Бисмилла. Күшті. Күшті пісті. Молодец. Менің қызым өсіп қалыпты ғой, менің қызым. Өсіп қалыпты менің қызым, күшті қылып істейтін болыпты. Енді мына жердің барлығы осыне бардак болып жатыр. Баланың жасаған жұмысы мән бермейміз, қазір барлығын жинаймыз, иә? Нормально. Ештеңе етпей жасай бер. Молодец. Үйренесің солай. Папа айтады ғой, ұрса бермеңші, өзі кішкентай бала ғой, үйренеді өзі дейді. Кім ұрысты саған? Бүйтеді ғой, мен бір істей алмай жатқан кезде, не істеп жатсың, бұқтыр дейді. Кім? Айкош апа. Айкош ұрысты ма? Соларға ұрыспаң деді ма папаң? Ұрыспаңшы, кішкентай бала ғой, үйренеді деп. Дұрыс айтады. Молодец, жарайсың. Солай үйренесің. Достар, неке Адия мен Аянат Адикоштың өз қолымен пісірген панкейкті жейін деп жатыр. Иә, мен қыжымдап пішірген екен. Жей қойыңдар ал. Қалай болыпты? Бисмиллах деп жейдер. Күшті ма? Молодец. Ең алғашқы рет. Жасың қаншада? 8 жаста Адия ең пісірген, алғашқы пісірген тамағы. Неге? Бірінші рет пісіріп жатырсың ғой. Жоқ, үйде бірінші рет пісіріп жатырсың ғой. Адикоштың Өзім бірінші рет пісіріп. панкейк пісірген, е? Не бол, Айнат, сен айтасың? Не айтасың, айол? Панкейк. Панкейк па. Молодец, қызым, күшті болған. Ойбай, зәнім, рахмет. Ал, достар, біздің Адикоштың жасаған панкейкі ұнаған болса сіздерге, біздің каналға тіркеліп, Адия Влог каналына лайк басып, менің панкейк істеген ұнады ма? Сау болыңыздар. және де достар, сіздер қай жастан бастап осындай тәттілер, тамақтар жасап бастадыңыздар, оны да комментарияға жаза кетіңіздер. Біз барлығын оқитын боламыз. Ал ендеше қош сау болыңдар.